Сәлем менің YouTube каналымның тұрақты көрермендері және жаңадан қосылған жандар. Каналыма қош келдіңіздер. Таңғы салқын самалмен сиырларымды сауып, өріске жіберіп, енді үй жаққа қарай қайтып келе жатырмын. Айтпақшы, біздің жайлау ауылдан 12 шақырым жерде орналасқан. Таңертең ертемен осы жаққа келіп сиыр сауып кетемін. Үйге қайтып келе жатқанда осындай бір әдемілікті көріп қалдым. Мінекей сіздер де тамашалаңыздар. Үйге келіп, сепараторымды тартып, енді кеше түнде қайнатқан ірімшікті далаға кептіруге шықтым. Мынау түндегі қайнатқан ірімшікті қазір кептіруге сеткіге салып қоям. Аны жуылған жаңағыдай ащы құртты кеше жуып, қайтадан кептірдім. Енді осыны морозильникке салып сақтаймын. Мына үстіндегісі оның алдында қайнатылған ірімшік. Ар жақта құрттарым тұр қайнататын, сосын ашығы. Неге осындай әппақ жуғаннан кейін осындай құрттар әппақ болып қалады. Балдар ұйқыдан оянғанша осындай тез әрі дәмді болып пісетін блинді таңғы асқа дайындап жатырмын. Блиндің рецептісі керек болса, менің YouTube каналымда бар, төменде кіріп қарасаңыздар болады. Содан кейін үйде қойдың бауыры бар еді, содан күшті қылып котлет пісіріп жатырмын. Бүгін шабытым келіп, сосын түскі асқа сосиски в тесте пісірдім тағы да. Мынау алдынан бері жинаған қаймақты қазір мына үлкен табаққа салып былғаймын. Көреміз қанша келі болатын. Майский қаймақтар. Екі ыдыстағы қаймақ мынау. Сыймай қалды. Қалған екі бөлігін болғаннан кейін болайын. Осы табаққа. Майды былғаған табаққа мына ащы құртты тұздап қазір осыны жасайын формалап. Сосын далаға кептіруге қоям. 2-3 күннен кейін кепкеннен кейін жуып қайта 1-2 сағатқа кептірем. Жуғанда деген жаңағыдай топырақ болады, шаң болады, соларды бір жуып шайып алам да, сосын қайтып кептірем.